оқытушы мен студенттер біз кімді айта аламыз? Жаңаша бағдарлама, жаңа техниканы меңгеру деңгейін арттыра аламыз ба? Студенттің өз бетінше оқу қабілеті қалай дамыта аламыз? Жалпы біздің мақсатымыз қандай? Біріншіден студенттер практика барысында осы станокты үйренсе, сәйкестік компанияларға жұмысқа тұруға жеңілдірек болады. Екінші мақсаты WorldSkill чемпионатына қатысып, шеберлікті шыңдау маңызды. Үшінші мақсаты станок арқылы коммерциялық сұхбатты жұмыс жасау, яғни сол станокта жасап шыққан дайын детальді өндірістік кәсіпорындарға ұсыну. Токарлық станок бұл нағыз шебердің туындысы, және онымен жұмыс жасау жеткілікті жоғарғы деңгейдегі біліммен үлкен жауапкершілікті талап етеді. Бұдан бөлек біз станокты жаттығу бағдарламасын Синотрейн бағдарламасымен тығыз жұмыс жасаймыз. Неге десеңіз, сызба бойынша детальдің қатесіз дұрыс шығуы өте маңызды. Жұмыстың жасауы 70% осы бағдарламамен тікелей байланысты болып келеді. Студентке түсіндірме жұмысын жүргізгеннен кейін белгілі бір сызбаны тапсырма ретінде береміз. Сызбаны сызудың өз бетінше оқып, оны бағдарламамыз сызып білуге тиіс. Синотрейн бағдарламамызмен студент кез келген жерде жұмыс жасай алады. Себебі бұл бағдарлама интернетті қажет етпейді. Қатесіз дайын детальді станокта жасап шығару процесін көшеміз. Жалпы жұмыс жасау осымен сипатталады. Токарлық станок арқылы жасалған дайын детальді өндірісте кәсіпорындарға ұсынып, қазіргі таңда тапсырыс алудамыз. Сіздермен бірге болған өндірістік оқыту шебері Бауыржанқызы Арелым, назарларыңызға рахмет.